Хабарымызды жалғастырамыз. Облыс әкімі Приозерск қаласының тұрғындармен кезекті кездесу өткізді. Жұмыс сапарында Ермағанбет Бөлікбаев қаланың жылу маусымына дайындығын тексеріп қайтты. Қазіргі таңда шаһарда жергілікті қазандықты негізгі және қосалқы жабдықтары жөнделіп, проблемалық учаскелер ауыстырылып жатыр. Нөмірі бірінші қазандықта екі қазан жөнделді. Қалған жабдықтар бойынша жұмыстар жүргізілуде. Өткен қыста бірінші және бесінші қазандықтардың істен шығуына байланысты проблемалар болған. Биыл бюджетте негізгі және қосалқы жабдықтарды жөндеуге қаражат бөлініп, байқауды жергілікті мердігер жеңіп алды. Бүгінгі таңда екі қазандыққа ағымдағы жөндеу жұмыстары толық жүргізіліп, тағы бір қазандықты орнату келесі аптада басталады. Экономайзерлерді ауыстырамыз, деді Приозерск әкімінің орынбасары Темірхан Айдарханов. Ну и в целом мы видим вообще развитие города – это туризм. Жалпы біз қаладағы дамуды көріп отырмыз. Бұл туризм. Қаланың бас жоспары қазір сараптамада. Сараптаманың нәтижесін күтеміз. Қала әкімі осымен айналысып жатыр. Бұл жұмыстарға облыстық бюджетте міндетті түрде қолдау көрсетеміз. Сондықтан Приозерск қаласы болашақта туризм қаласы болады. Жылу магистралін жөндеуге де қаражат бөлінді. Қалада 2,5 километр құбыр ауыстырылуда. Бүгінгі таңда жұмыстың 67% орындалды. Қыркүйек айында толығымен аяқталуы керек. Сонымен қатар 4 жылу алмастырғышты ауыстыру көзделген. Одан бөлек 200-ден астам адам жаттыға алатын дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысын да тексерді. Нысан жыл соңына дейін тапсырылуы қажет. Қала тұрғыны Алматы-Екатеринбург тас жолында интернеттің және Приозерск қаласына бағыттайтын белгілердің жоқтығына шағымданды. Қазавтожол ұлттық компаниясы Қарағанды филиалының басшысы Ерлан Жұмағұлов белгілер асфальт төселгеннен кейін жыл соңына дейін орнатылатынын айтты. Облыс әкімі бұл жауапқа қанағаттанбады. Ол қазір уақытша белгілерді орнатуды тапсырды. В прошлом году зимний период у нас проблема в руках. Өткен жылы қыс мезгілінде бізде жылыту қазандығына мәселе туындаған. Биыл облыстың қолдауымен 157 миллион теңге бөлінді. Біз байқау өткіздік. Жергілікті мердігер жеңіп алды. Бүгінгі күні бірінші және екінші жылыту қазандығы жөнделіп жатыр. Ал бірінші және екінші экономайзер толығымен 100%-ға өзгереді. Медицина қызметкерлерінің жетіспеушілігі мәселесі көтерілді. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы Бибігүл Төлегенова мәселе мәслихат комиссиясының отырысына шығарылғанын айтты. Ол шешілген соң дәрігерлер көтерме ақы ала алады. Біліктілікке байланысты 1,5-8,5 миллион теңгеге дейін төленеді. Тұрғындар қала ішіндегі автобустардың жұмысына да наразы. Шаһар басшысы жолаушылар көлігі және автожол басқармасына жергілікті әкімдікке бұл мәселені шешуге көмектесуді тапсырды. Қала тұрғындары туризмді ғана емес, өндірісті де дамыту сұрады. Олардың айтуынша, Приозерск тұрғындарын жаңа піскен көкөністер мен жемістермен қамтамасыз ету үшін жылыжай салуға, балық бизнесін ашуға болатынын тілге тиек етті. Аружан Ерланқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.